Ал оңтүстік Қазақстан облысында құтыру ауруынан 4 жасар қыз көз жұмды. Сайрам ауданына қарасты Ақбастау ауылында тұратын бүлдіршінді осыдан 20 шақты күн бұрын қаңғыбас ит қауып алған. Перзентінің итке таланғанын естіген ата-анасы оны дереу ауруханаға апарып, құтыруға қарсы дәреткізген. Бүлдіршіннен соң 18 күн бойына дәрігерлердің бақылауында болады. Алайда құтыруға қарсы жасалған ем-дом балаға шипа болмапты. Ал қызды қауып алған иттің өлі денесін 2 күннен кейін ауылдағы балабақшаның маңынан тапқан. Хайуанның өлексесінен сынамалар алынып, зертханаға жөнелтілді. Нәтижесі жуық арада белгілі болады. Контакт болғандардың біз айналасын бәрін тұғыл вакцинация жасаппыз деп, қазір 80 басқа итке, 40 бастай қарамалға, 200 бастай уағымалға жасаппыз деп. Айналасында жаңа контакт болды деген есепте. Бүгінгі таңда да жаңа вакцинация жұмыс жүріп жатыр, жаңа ит жоюда жұмыс жалғасып жатыр.